Қайырлы күн баршаңызға. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен қазақтың ұлттық тағамы ет асуымен бөлісемін. Етпен бірге мен варениктер жасадым. Сіздер де солай жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Ең алдымен қазанымызға ет салынып, оған салқын су құямыз. Ет қайнай бастағанда оның көбігі шығады. Көбігін міндетті түрде алып тастаймыз. Етіміз қайнай бастағанда отымызды бәсеңдетіп, бәсең отта 2-3 сағаттай пісіріп аламыз. Етіміз піскенше қамырға кірісеміз. Мен қамырды сорпа Мен қамырға тұзды шымшын қостым, өйткені біздің сорпамыздың тұзы бар. Қамырды илеп 15-20 минутқа тындырып қоямыз. Қамырды екіге бөліп, бір бөлігінен мен вареники жасаймын. Варениктардың көлемін мен үлкенірек қып жасадым, өйткені ол 5 бармаққа болғандықтан. Енді қамыр жаюға кірісеміз. Қамырды жұп-жұқа қылып жайып, кептіріп қоямыз. Тұздық жасауға кірісеміз. Тұздыққа бір пиязды бөліп турадым. Оның үстінен дәміне қарай қара бұрыш және де сорпа құямыз. Етіміз дайын болды. Етімізді сүзіп аламыз. Сорпаны сүзіп аламыз. Бір бөлігін пешкенге алып қоямыз, біреуін шелпек пісірғанға. Енді қайнап тұрған сорпамызға вареникаларды салып, оны пісіріп аламыз. Келесі кезекте шелпектерді пісіріп аламыз. Міне біздің етіміз дайын болды. Дайындап сіздер де осылай дайындап көріңіздер. Варениктермен өте дәмді болып шығады. Дастархандарыңыз әрқашан мол болсын, астарыңыз дәмді болсын. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет.